ал түркия халқының арасында егде жастағылардың саны артып барады соңғы жүргізілген зерттеулерге сай анадолы елінде он миллионға жуық адам яғни халықтың он пайыздан астамының жасы алпыс бестен жоғары ал екі мың қырықыншы жылға қарай бұл көрсеткіш он жеті пайызға жақындайды бұл ақпаратты елдің отбасы және әлеуметтік қызметтер министрі таратты бұдан бөлек түркияда тұңғыш рет қариялар арасында жүргізілген әлеуметтік зерттеулер нәтижесінде елдегі қарттардың көбі жалғыз тұратыны анықталған мамандар түркияда да жыл өткен сайын отбасы құндылықтары азайып ата аналарына қарамайтын балалардың көбейгендігін айтады әлемнің көптеген елдеріндегідей түркияда қариялар көбейіп келеді әсіресе жауғы сұратын қарттардың саны артып отыр соңғы бір айда жүргізілген зерттеулерге жиырма екі аса қария қатысты біз осындай әлеуметтік зерттеулерді төрт жыл сайын жүргізіп жасы оғайған азаматтарды қажеттіліктері мен мәселелерін анықтап шешуді қолға алмақпыз